Hi guys, сәлем достар, олай болса 12 шақ болымсыздарға тоқталып кетек. Тест жасаудың оңай жолы. Қайтта не істейміз біз? Кілт сөздерге қараймыз. Мысалға, Али футбол every week дейді, every week-тен ұстап аламыз. Әр апта сайын ол не? Футбол ойнамайды. Яғни әрекетіне қайталана береді. Али болған үшін бізге don't қолданбаймыз, не қолданамыз? Али doesn't play football every week. Бұл не болады? Бізде present simple болады. Түсінікті ме? Қайталанбалы әрекет келесі. Осман TV now деді. Now қашан? Қазір телевизор көріп отқан жоқ. Значит, бұл не болады? Бізде present continuous болады. Present continuous деген нақ осы шақ қазір болып отқан нәрсе да. Значит, Осман isn't watching TV now. Он сейчас не смотрит телевизор. Көріп жатқан жоқ. Is watch деген конструкция бізде вообще жоқ. Келесі we homework yet. Yet деген ненің кілт сөзі? Yet деген present perfect-тің кілт сөзі болып табылады. Present perfect-те бізде формула не еді? Have, has, verb 3. Yeah, we mean have-ті қолданамыз, haven't, сосын нәрде verb 3, неқта verb 1-ді беріп қолған, сәйші жауапын болады. We haven't done homework yet болады. Біз үй жұмысын әлі жасаған жоқпыз болып табылады. Келесі, Айнур in the garden all morning. Yeah, бұл жерде кілт сөзі не? All morning, таңертең бойы дейді, весь утро дейді. Яғни, әрекет ұзақ уақыт бойы болады. Сол үшін біз не қоямыз? Present perfect. Present perfect continuous қоюымыз керекпіз. Present perfect continuous формасы have has been verb ing. Have has been verb ing. Аварент болады. Айнур hasn't been working in the garden all morning. Айнур таңертең бойы неде бақшада жұмыс жасамады деген сөз. Олай болса, құрметті достар, видео ұнаған болса, лайк басып, плюсик басып, тіркеліп кетейік. Біз сіз үшін 2 айлық курс дайындап қойдық. 2 айлық курс кері байланыспен небәрі 20 000 теңге. Олай болса, аман болыңыздар.